Бағдарламаның кезекті шығарылымын Жамбыл облыстық тарихи өлкетану музейіндегі Қазақ хандығының құрылуымен қоныстанушылар залын арнаймыз. Аталған залдардағы тарихи жәдігерлермен және музей маржандарымен ғылыми қызметкер Жұлдыз Аманқұлова таныстырады. Әуелі Қазақ хандығы залына тоқталсақ, мұнда 15-17 ғасырлардағы экспонаттар мен архивтік құжаттардың фотокөшірмесі, қазақтың тұрмыстық заттары, үш би және батырлардың портреттері, жоңғар шапқыншылығы кезіндегі жауынгерлердің қару-жарақтары қойылған. Біздің музей экспозициясында батырларымыздың портреттері қойылған. Енді ол батырларымыз өте көп болған. Соның жаңағы қатарында атақты жаңағы Төле бидің сенімді серігі болған Қосы батыр бар, Байзақ батыр, Мәмбет батыр, Шінет батыр, Қалет батыр сынды батырларымыз тарихта өздерінің ерлігімен аты қалған. Біздің қазақ халқының тұрмыстық тіршілігінде аңшылық өнеркәсібі, жаңағы саятшылық өте жоғары деңгейде дамыған. Соларды дәлелдейтін музей қорында біздің экспозициямыз бейбіт өмірде пайдаланылатын аңшылыққа, саятшылыққа қатысты қақпандар, аңшының белдіктері, томаға, жаңағы бүркіттің басына кигізетін, сосын қылтаяқтар экспозицияда халық назарына ұсынылған. Жауынгерлердің сал-саймандары көрсетілген. Өзіміздің жаңағы кіші жүз ханы Әбілқайырдың 1731 жылы Ресей патшайымы Анна Яновнаға жазған хатының фотокөшірмесі де үлкен қызығушылық тудырады. Бұл хат жаңағы 1731 жылмен жаңағы мерзімделеді және хатта осы кіші жүздің Ресей бодандығына қабылдануы туралы өтініші жазылған. Енді Қазақ хандығы жалпы өзекті тақырып біздің тарих саласында. Сондықтан бұл залдың экспозициясы үнемі толықтырылып, жаңа материалдармен толықтырылып отырады. Қазақ хандығы шаруашылықтың дамуы, өндіргіш күштердің өсуі, феодалдық қатынастардың қалыптасуы нәтижесінде ерте заманнан бері Орта Азияның ұлан-байтақ өңірін мекендеген көшпенді тайпалардың бірігуі арқылы 15-ші ғасырдың орта шенінде қалыптасты. Нақ осы кезеңде Әбілқайыр хандығы тұсында толассыз болған қан төгістер, соғыстар мен ішкі феодалдық қақтығыстар үдеп, халық бейбіт өмірді өз алдына тіршілік етуді армандады. Қазақ хандығы 15-16 ғасырларда өте жаңағы жоғары деңгейде дамып, территориясы бірнеше ұлғайып, көптеген жаңағы жерлер қосылып, халықтың да саны арта бастаған. Осы тұста жаңа қазақ халқының тарихында белгілі жаңа Есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы, сосын Тәуке ханның жеті жарғысы атты бірнеше мемлекеттік заңдар дүниеге келіп қолданыста болған. Алайда осы 1635 жылы Жоңғар хандығы құрылған сәттен бастап қазақтар мен жоңғарлардың арасында көптеген ұрыстар, соғыстар жүргізілген. Оның көбі жер дауына қатысты болған. Бірақ қазақтар енді 300-ден құралғандықтан 300 әр жаққа бөлініп, ортақ бір жаңағы неге келісімге келмегендіктен үнемі жеңіліс тауып отырған. Сол атақты соғыстардың бірі осы 1726 жылғы болған жаңағы Ақтабан Шұбырынды Алқа Көл Сұлама атты өте трагедиялы жаңағы оқиға болды. Ол кезде атақты қазақтың Елім-ай атты жаңағы жоқтау әнінің дүниеге келген етін. Одан кейін 1726 жылы Ордабасыда съез өтіп, бүкіл 300 бірігіп, онда атақты билер, батырлар қатысып, осы жоңғарларға қарсы сүнені, соғыс әрекеттерін ұйымдастырған болатын. Соның нәтижесінде 1730 жылы Аңырақай түбінде Аңырақай шайқасы болған. Осы біздің музейдің экспозициясында Аңырақай шайқасының панносы көрсетілген. Бұл қазақтар мен жоңғарлардың арасындағы шешуші шайқас болды және қазақтар жеңіске жеткен. Тәуке хан, Әнет баба, Соқыр Абыз, Майлы, Төле, Қазыбек тағы басқа билердің қатысуымен 1684 жылы жеті жарғы қабылданды. Бұл заңдар жинағы қазақ қоғамындағы феодализмді нығайту бағытында маңызды рөл атқарды. Залдың қақ ортасына қойылған инсталлизация құрылымы келушілердің қызығушылығын арттыра түседі. Алдарыңыздағы инсталляция шаңырақ бәйтерек деп аталады, яғни қазақ халқының шаңырақтың астында бейбіт өмір сүруі. Және бәйтерекке ілінген рулар таңбалар, қазақ халқының руларының таңбалары, әр рудың өзінің. Және біздің қазақ халқының астрономия ғылымын дәлелдейтін жеті саны қасиетті болып саналғандықтан барлық жеті санына қатысты қазыналарымыз жазылған. Жеті ата, жеті ғалам, жеті қазына деген сынды. Ал мына бұрышта қазақ хандығы тұсындағы өлкемізден шыққан жоңғарларға қарсы соғысқан батырларымыздың портреттері, жауынгерлік сауыт-саймандары, қару-жарақтары, аңшылық пен саятшылықта пайдаланған заттары түпнұсқа күйінде экспозициядан орын алған. Бұлар сонысымен де құнды әрі бағалы саналады.
экспозицияда қазақ халқының, яғни қазақ батырларының әскери өмірдегі құрал, сауыт-саймандар көрсетілген әскери қару-жарақтары. Бұл қару-жарақтардың барлығы түпнұсқа, сонысымен де бұл құнды болып табылады. Бұлар енді жоңғар шапқыншылығы кезіне тұспа-тұс келетін болғандықтан әскери өмірді ғана көрсетіп қоймай, бұл сонымен қатар қол өнердің дамуында өте жоғарғы деңгейде болғандығын көрсетеді. Өйткені мыналардың барлығы қолдан темірмен өріліп жасалынған, ішіне оқтар, иықбаулар, қалқан, шоқпар, найзалары, жебе, қынабымен және қанжарлардың түрлері көрсетілген. Мәселен, мына сауыттардың өзінің салмағы 6 кг. 800 грамм болып есептелінеді. Және дулғалары да темірден жасалған. Бұлардың барлығын асынып, түгелде жаңағы несін қару-жарақтарды және оның үстінде атта отырып, жаумен алысу, яғни ол тек қана нағыз батырлардың қолынан келеді. Осыған қарап, біздің қазақ батырларының қаншалықты шебер екендігін, олардың жаңағы ержүрек батылдықтарын көруімізге болады. Музейде Ресейден, Украинадан, Өзбекстаннан және тағы басқа жерлерден қоныс аударған қоныстанушылар залының экспозицияларына да ерекше назар аударылған. Бұл залда Қазақстанның көп ұлтты мемлекет болуына ықпал еткен, отанымызға алғаш қоныстанған халықтардың қилы тағдырын, тұрмыстық салттарын баяндайтын 19-20 ғасырларға жатқызылатын жәдігерлер қойылған. 1861 жылы Ресейде реформа жүргізілгеннен кейін бүкіл Ресейдің нелердің шаруаларын босатып жібереді еркілеріне. Сол себепті орыс шаруалары өз елінде көтеріліс жасап кетпеу үшін олар осы Қазақстанның жерлеріне қоныстануға жібереді. Сөйтіп оларды қазақтың шырайлы өте жаңағы неге егінге де тұрмысқа да өте қолайлы жерлеріне келіп қоныстанады орыстар. Осы кезден бастап біздің ол кезде 19 ғасырда Жамбыл облысы жалпы Тараз қаласы әулиеата деп аталатын әулиеата уезі болған. Сол орыстардың келуімен жаңа көптеген енді өзгерістер болды біздің уезде. Енді ол келіп орыстар көтеріп кетті осы жаңағы уезді, осы жерді деп айтуға болмас, бірақ орыстардың келуімен көптеген сыра зауыты ашылды. Сабын зауыты ашылды. Одан кейін жаңа көптеген өнеркәсіп орындары ашылды. Және осы кезде әулиеата уезінде Қоқан хандығы 1826 жылдан бастап Тектұрмастың бойында өздерінің бекіністерін салады. Сол кезде бастап біздің әулиеата уезі бір аз уақыт бойы Наманган көче деп аталған. Өйткені бұл осы жерге Наманганнан келген тұрғындар қоныстанған. Сол себепті Наманган көче деп аталды. Ол кезде өзбектердің келуімен енді біздің қалаларымыз тура өзбектің қалалары сияқты болған. Жіңішке көшелері бар, бау-бақшалары өте көп, сондай болып өзгеріске ұшыраған. Бірақ бұларды Шернеев басқарған отряд 1864 жылы экспедиция құрамында Шоқан Уәлиханов бар отряд осы ненің Қоқан хандығының несін қамауын бұзып қоқандықтарды қашырып жіберген. Бірақ сол кезден өзбек халқы қалған біздің территорияда және әлі күнге шейін халқының санын құрап отыр. Біздің халқының жалпы халқы санын құрап отыр. Бұл өзбектердің экспозициясында да олардың паранжалары, самаурын шелектері қойылған. Келесі ұлт өкілі бұл дүнгендер. Олар 1877 жылы осы Қытайдың провинцияларында көтеріліс болады. Бянку бастаған көтеріліс, сол енді маншурларға қарсы көтеріліс болған, үкіметке қарсы. Сол кезде осы дүнген шаруалары өзінің Бянку бастаған жеңіліске ұшырайды. Сөйтіп Ресейден рұқсат сұрап, біздің Қордай ауданындағы Сортөбе деген ауылдарға қоныстанып, сол неге әлі күнге шейін сол ауылдарда тұрып келеді. Және дүнгендердің келуімен де көптеген өзгерістер болған. Ол жуа өсіру, егін шаруашылығында көптеген алға ілгерілеу болды. Осы қоныстанушылар залында осындай қазақ халқының түрлі ұлт өкілдерінің өмір сүруінің тарихы айтылған. 1907-1910 жылдар аралығында орыстың герментолог ғалымы Константин Скрябин әулиеата қаласының ветеринар дәрігері болған. Музей қорында сол кісінің көптеген құжаттары, кітаптары сақтаулы. Сондай ақ мұндағы экспозициялар қатарынан Петр I-ның тұсынан бастап айналымда болған қағазақшылардың түрлері, орыс және украин халқының тұрмыстық заттары, музыкалық аспаптары, ыдыстарының сан алуан түрлері табылады. Келушілердің назарына сондай ақ өзбек және дүнген халықтарының мыстан жасалған ыдыстары, ерлерге және әйелдерге арналған
жасалған паранжа басқа да бұйымдар ұсынылған. Бұл ұлттардың басқа халықтардан қарағанда ыдыстары өзгеше орнаментімен, жасалу әдісімен ерекшеленеді. Яғни шығыстық стилде жасалынғандығымен де көздің жауын алады.